Отандастар, мен сіздерге өзімнің кезекті платформам Аманат Драйв платформасы туралы дәл қазір керемет ақпарат айтқым келіп отыр. Аманат Драйв платформасының негізін қалаушы өзіміздің отандық кәсіпкер Көңілбай Шүкенов, Қалдыбекұлы Шүкенов қазіргі таңда өзінің платформасын, өзінің монетасын шығарып, өзінің Аманат Драйв платформасын монетасымен, енді монетасымен не үшін айтып отырмын? Болашағымен. Қазіргі таңда өздеріңіз мән беріп қарасаңыздар, біздің теңгеміз күннен күнге құнсызданып бара жатыр, иә. Болашақта сіз осы Аманат Драйв платформасы арқылы бар жоғы 35%-ті құя отырып, қазірден бастап банктермен салыстырғанда бөліп төлеу арқылы, бөліп төлеу деген рассрочкаға, процентсіз, 0%-пен 10 жылға, мысалы, баспана алатын мүмкіндігіңіз бар, 5 жылға автокөлік алатын мүмкіндігіңіз бар. Сондықтан сіз қазір дұрыс шешім қабылдап, осы платформаға келіп тіркелетін болсаңыз, тіркелген күннен бастап 6 ай мен 8 ай көлемінде баспанаға еге боласыз, 6 ай көлемінде автокөлікке еге боласыз. Енді сол туралы қысқаша ақпарат түсіріп кетейін. Одан кейін келесі видеоларымда міндетті түрде алған адамдардың жаңағы қалай автокөлік алып жатыр, қалай жаңағы баспана алып жатырған туралы видеоларды жіберіп отырамын. Сондықтан ол видеоларды жіберіп алмау мақсатында сіз бірінші кезекте жаңағы осы YouTube каналға тіркеліп қоюыңызды ұмытпаңыз. Мен енді өзім, айтады ғой, енді уылжыған жас емеспін, но кәрі де емеспін деп қойсаң, осындай мүмкіндіктерді қарапайым халыққа түсіндіру мақсатында, айтады ғой, бұның барлығын жаңағы өзіміз сияқты осындай мүмкіндік іздеп жүрген адамдарға көрсеткім келіп, шын жан тәніммен осы бір видеоны түсіріп жатырмын. Неге адамдар, мысалы, осындай мүмкіндікті көрсетсең, адамдар сенбейді да. Ол сенбегені өзінің, қалай деп айтады, аз ақпаратпен, аз ақпараттанғанында. Сондықтан дәл қазіргі таңда жаңағы егер сіз өзіңіз осындай баспана алғыңыз келіп жүрсе, болмасам жаңағы автокөлік алғыңыз келіп жүрсе, әрекет жасаңыз, әркімнің өсегіне сеніп отыра бермеңіз деп айтқым келеді. Мынау Аманат Койн монетасы, мынау сіздерге жақынырақ көрсетейін. Как раз осы Көңілбай Шүкеновтың шығарған монетасы Waves Exchange деген биржаға шығып, қазіргі таңда 0,42 центпен сатылып жатыр. Бұл биржа Coin Market Cap деген сайтта биржалардың тізімінде тұрған биржа. Бұл анау кеше ашып, бүгін жұмыс жасап жатырған биржа емес, үлкен товар обороты бар, жаңағы үлкен керемет биржа деп айтуға болады. Енді бұл биржада тек қана Аманат Койн емес, басқа да монеталар бар. Енді көп, саны өте көп. Оны мына жердегі болып жатырған движениеде, мына жерде именно Аманат Койнның движениесі, жаңағы барлық ақпаратты тағы да қосымша түсіре отырамыз өздеріңізге жеткілікті болу үшін. Плюс еще мен сіздерге Аманат Койн сайтын көрсеткім келеді. Міне, Аманат Койн сайты қазіргі таңда, міне, көрсетіліп тұр. «Криптовалюта будущего» дейді. Уақытысында биткоин шыққан кезде биткоинға ешкім сенбеген, биткоиннің негізінде ешқандай актив болмаған. Қазіргі таңда Аманат Койнның негізінде жаңағы машинаға подкрепленный негізделген, үйге, баспана алуға негізделген, плюс еще өзінің ауыл шаруашылық, жаңағы саланы дамытуға негізделген, барлық өзіңізге не керек, барлығы бар. Оның барлығын как раз осы amanat.kz деген сайтқа кіру арқылы көретін мүмкіндігіңіз бар. Компанияның, платформаның Аманат Койнды дамыту мақсатында өзінің дорожный картасы бар. Дорожный карта деген стратегиясы. Міне, мына кезде, мына жылы, мына айда осындай жетістікке жетеміз, осындайды енді алдын ала жоспарлайды да. Сондықтан міндетті түрде ашып қараңыздар. Мына жерде, міне, веб биржасын өзіңіздің мобильді приложениеңізға, мобильді нұсқаңызға App Store мен Play Market арқылы тіркеп, жүктеп, телефоныңызға қойып алатын мүмкіндіктеріңіз бар. Осы идеяның авторы Көңілбай Қалдыбекұлы Шукенов басынан аяғына дейін өзінің идеясы, міне, жаңағы өзінің ойымен, қандай болашақта жоспары бар, барлығын осылай бөлісіп отыр. Сондықтан осыны, сайтқа кіріп, міндетті түрде танысып шығыңыздар. Қасыңыздағы жүрген адамдардың ақпаратына сенбей, таза ақпарат көздерін келіп, мысалы, сіз қай қалада тұрсаңыз да, сол қаладағы өкілеттілікке барып, өкілдерге барып жолығып, міндетті түрде өзіңізге үй керек па, өзіңізге автокөлік керек па, міндетті түрде көзіңіз жеткізіңіз. Сырттағы адам Ол да сіз сияқты адам, ол да толық ақпаратты білмейді. Интернеттегі өсекке сенудің қажеті жоқ, оның бәрі қып қызыл таза өсек. Адам деген көз жеткізу керек қой. Мен өз басым, например, өйтіп біреудің өсегіне ешқашан сенбеймін, мен көзім жеткіземін содан кейін. Ал енді міне, мына жерде кестесі тұр. Аманат Драйвты, жаңа баспананы қалай алуға болады, автокөліктің жаңасын қалай алуға болады, автокөліктің ескісін қалай алуға болады. Енді ескі болғанда, жүргізілген автокөлік қой айтайын дегенім. Осының барлығы туралы ақпаратты мен келесі видеода түсіретін боламын. Дәл қазіргі таңда сіздерге шын мәнінде Аманат Койн монетасы биржаға шыққан ба, қандай биржаға шыққан, Аманат Койн жаңағы монетаның негізін қалаушы кім, сол туралы қысқаша ақпарат беріп өттім. Ол болашақта одан да толық ақпараттар беріле береді. Міндетті түрде видеоның келесі шығатын мүмкіндігін, енді тыңдау мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Егер сіз жаңа YouTube каналға тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркелуге тырысыңыз. Плюс еще өзіңіз сияқты осындай мүмкіндік іздеп жүрген, баспана алғысы келетін, автокөлік алғысы келетін, процентсіз, 0%-пен рассрочка алғысы келетін өзіңіз сияқты жаңағы адамдармен, азаматтармен, отандастарымызбен бөлісіңіздер деп айтқым келеді. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, барлығы өз қолдарыңызда, тек қана дұрыс әрекет жасасаңыз болғаны. Сондықтан, құрметті экранның ар жағында отырған отандастар, өздеріңіз әрекет жасаңыздар, әрекет жасасаңыздар, барлығы орындалады. Құры армандап отыра бермеңіздер деп айтқым келеді.